Түркістан тек түркі халықтарының рухани астанасы емес, халықаралық деңгейде жүгіруден марафон өткізілетін орталыққа айналады. Туристерді көне шаһарға тартудың бір жолы осы, дейді дене шынықтыру және спорт басқармасының өкілдері. Мәселен, 9 қазанда халықаралық деңгейде тағы бір марафон өткізілмек. Шараға дайындық осы кезден басталып кетті. Түркітілдес елдердің спортшылары оған қызығушылық танытып, қатысуға өтінім беруде. Жалпы спорттық сайысқа 5000-нан аса желаяқтар қатысады деп жоспарланған. Бұқаралық спортты дамыту мен Түркістанның туристік әлеуетінің артуына ықпал ететін әлемдік деңгейдегі жарыс осымен 2-ші рет ұйымдастырылмақ. Бұған дейін ел тәуелсіздігінің 30 жылдығымен Түркістан түркі елдерінің рухани астанасы аталуына орай халықаралық марафон өткен. Оған әлемнің 19 елінен 3000-ға жуық спортшы қатысқан еді. Түркістанның брендіне айналған Түркістан марафонға дайындық жұмыстары басталып кетті. Бүгінгі таңда оған үлкен ірі спортшылар, жалпы спортсүйер қауым қатысамыз деп тілек білдіруде. Тек қана Қазақстан емес, тек қана облыс емес, оған әлемнен спортшылар қатысуға ниет білдіріп отыр. Біз облыс әкімдігі спорт басқармасы, біздің дене шынықтыру спорт басқармасы бірлесе отырып, ұйымдастырушылар, жаңағы организаторлар өздерінің марафонның бірлесе отырып, одан да жоғары дәрежеде ұйымдастырамыз деген үміттеміз. Дайындық өте қызу басталып кетті. Биылдың марафонның басқаша форматта жасайын деп жатырық. Көптеген театрландырылған көріністер, біз өзіміздің Түркістанның тарихи көріністерді көрсету басты жоспарымыз, басты мақсатымыз. Қожа Ахмет Яссауиден бастау алып, қазіргі Керуен сарай нысанға дейінгі барлық қолөнер шеберлердің барлық тарихи ескерткіштерді көрсетіп, әлемге паш ету, әлемге Түркістан назарын әлемге паш ету.